Сәлем жақсыларым, біз бүгін жөтелге қарсы шай дайындаймыз. Ол үшін бізге ең алдымен эмалированный кастрюля керек. Кішкентай объемда болу керек, 1 стакан суымыз сиятындай. Және де бізге пармелия шөбі керек. Пармелия шөбін аптекадан сатып алуға болады. Оның 1 шай қасығын кастрюляға саламыз. Және де душица керек. Душица шөбінде біз аптекадан сатып алсақ болады. Олар ары кетсе бір 200 теңгенің шамасында тұрады. Осы душица шөбіміздің 2 ас қасығын саламыз кастрюлямызға. Және де сіздерге айта кетейін, осы шөптердің анықтамасын сіздер интернеттен немесе ютубтан қарап білулеріңізге болады. Олардың пайдасы өте керемет, иммунитетті көтереді. Ромашка, мята, душица барлығы қосылған кезде иммунитетті де көтереді. Міне осыдан 2 қасық душицамыз салып болғаннан кейін кастрюляға 1 стакан қатты қайнаған суды құямыз. Кастрюлямызға қатты қайнаған суды құйып араластырамыз. Араластырып болғаннан кейін бетін жауып 15 минутқа водяная баняға қоямыз. Водяная баняға қойып болғаннан кейін барып, үстіне 1 пакетик мята және де 1 пакетик ромашка саламыз. Мята және ромашканы тоже аптекадан сатып алуға болады. Оларды 200-150-200 теңгенің шамасында тұрады. Осы пакетиктарымызды кастрюляға қайнап болғаннан кейін салып, 45 минутқа тұндырып қоямыз. 45 минут тұнғаннан кейін ситамен немесе марлямен сүзіп аламыз. Ауырмаңыздар, дендеріңіз сау болсын.